Табиғи монополияларды реттеу агенттігінің Қарағандыдағы департаменті бұрынғы қызметкердің артында қалған жесір әйелімен соттасып жатыр. Өткен жылы іссапарға бара жатқан жерінде бөлім бастығы жол апатынан көз жұмған. Енді сол марқұмның зайыбы жұмыс берушіні жауапқа тартпақшы. Алайда мекеме басшылығы бұрынғы қызметкердің қазасын мойнын алудан бас тартып отыр. Карима Исаханова күйеуінің қызмет барысында қайтыс болғанын 8 айдан кейін сот алдында дәлелдеді. Өткен жылдың тамызында агенттік басшылығы бөлім бастығын Жезқазғанға іссапарға жібереді. Бір қызығы, ол қызметтік көлікпен емес, жылу транзит серіктестігіне қарасты ұйымның машинасымен кетеді. Жолда көлік жыраға түсіп кетіп, 31 жастағы бейбіт Исаханов сол жерде көз жұмған. Персонально никого в гибели мен бейбіттің қазасына жекелей біреуді кінәламаймын. Бұл қайғылы жағдай әрқайсымызбен болуы мүмкін екен түсінем. Бірақ жағдай осылай болғаннан кейін заң бойынша артынан қалған балаларына тиісті өтемақыны алуға неге кедергі жасайды? Мен осыны түсінбеймін. Қазір ананың қамқорлығында екі баласы мен қайын енесі бар. Ол агенттіктен өз қызметкерінің қазасына жауап беруін талап етеді. Алайда бұл мекеме сот шешімімен келіспей отыр. Вы сами понимаете, госор... Бюджет қаражатын игеру ережесіне сәйкес мемлекеттік орган қандай жағдай болмасын, барлық сот дауына қатысу тиіс. Дәл мына жағдайда біз сот шешімімен келіспегендіктен оны мойындамаймыз, бірақ ақшаны өтеуге қарсы емеспіз. Агенттік өкілінің мәлімдемесіне сенетін болсақ, Карима Исаханованың әлі талай соттың табалдырығын тоздыруына тура келеді. Ақмарал Төлеубек, Алия Сыздықова, Еркеолан Тойболдин, 7-ші арна, Қарағанды.